Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Қазақ пен қара домбыра егіз ұғым. Кезінде Қадыр Мырзалы ағамыз екі перненің бірін қатты, бірін сәлпәл кем бұра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп тегін жырламаса керек. Біз бүгін қазақ үшін қасиетті аспаптың қыры мен сырын терең зерттеген қолөнершіні әңгімеге тартпақпыз. Сенбілік таң бағдарламасы ұлттық саз аспаптарын жасау шебері жолаушы Тұрдығұловтың шаңырағында. Жолаушыға сәлеметсіздер. Саламатсыз. Бізді төрге шығарғандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Қазақы болмысыңыз, көңілдеріңіз міне осы жайылған дастарханнан ақ көрініп тұр. Біз сіздерге қонаққа келдік. Сіздер бізді қабылдап жатсыздар. Мың да бір рахмет. Енді отбасымен өзіңіз таныстыра отырсаңыз. Рахмет. Енді осында отбасымыз енді негізінде менің үлкен балаларым, үлкен балалар алыста кішкене. Мына қазір осында отырған мына жақтан бастасам, осы үйде үлкен ұл Ераслан, жолдасым Зоя, келініміз Ақбота. Екі кішкентай немере, біреу Айсұлу, біреу Алтынай. Тамаша, енді негізі өзіңізде қанша бала бар? Негізі жалпы 5 бала. Ұлымыз 3, қызымыз 2. Олар өнерге жақын ба? Үлкен қызым өнерге жақын. Ол енді суретші маған тартқан. Кезінде Гоголь атындағы училищені бітірген. Кіші қызым да өнерге жақын. Ол енді Жүргеліп академиясында оқып, Болат Атабаевтың класында бітірген. Музыка, айны, драма дей ма? Соны бітірген. Актриса. Актриса. Ұлым, үлкен ұлым юрист, өзінің мамандығы бойынша жұмыс істейді. Ераслан, бұнда негізгі мамандығы әскери адам. Бірақ қазір ол кішкене мамандығын өзгертіп, менің жолымды қойып, шеберлікті алып, қазір жап жақсы мастер. Ал кіші ұлымыз қазір енді сабақта, ол өз көбінде көрінбейді өзі. Солай ма? Иә, ол кеш келеді, ерте кетеді, магистратурада оқиды, екі бірдей институт оқиды, бір жағы мына француз тілменен, содан кейін осы жақта екі бір мамандық. Енді қандай тамаша, осы заманға сай, заманына лайық, соған байланысты білімін жетілдіріп жатқан жайы бар. Жеңгеміздің мамандығы ше? Бұл кісі суретші, құдай кескіндеме мамандығынан сабақ береді. Живопись дейді ғой. Осы Абай атындағы университетте сабақ береді. Бірге істейміз бір факультетте негізінде. Дұрыс, негізі бәріңіз өнерге жақын отбасы екенсіздер. Отбасындағы балалар да, енді болашақ немерелер де сол ізбен жүретін сияқты боп көрініп тұр өзі. Қазір мынадан білініп жүр, мына кішкентайымыз осы жуық билегісі келеді, несіне нәрсе көрініп тұр есіктен қарсы алғаннан. Өзіңіз үйрендіңіз ба? Жоқ, бұл туа біткен талантыңыз ба? Жол көрсеткен адамдар болды ма екен? Қызығушылықтан пайда болды ма? Мен кішкентай кезімде қолымнан бәк түспейтін. Ағаш жонып, неше түрлі нәрселер істейтін. Содан ол адамның ар жағында, қабағында қалатын нәрсе екен. Бірақ мен сол мына әскер қатарына шейін іштеме жасамадым. Әскер қатарына жүрген кезде бір ғайыптан бір дос жігіт кездесіп сол қатарда. Сол жігіттен домбыра жасап соған бердім, бірақ домбыра тартып ән айтуды сол кісіден үйрендім. Неге мектеп қабырғасынан бастап ән айтпадыңыз? Ол кезде болды біраз. Барып бағымыз сынап көріп ек, ол кезде айтты, бізде сұлық жоқ екен деген сияқты. Ауылдан келген бала жаңағы былай білмейміз ғой көп нәрсені. Бірақ кейіннен сұлық бар екен, әнді де айттық, күйді де үйрендік бәрін. Қанмен келетін дүниеме жоқ әлде адамның бойында болмаса да бұл қасиет шеберліктің арқасында, үйренудің арқасында осының барлығын меңгеріп алуға бола ма екен? Негізінде ол қанмен келетін дүние. Өйткені мен жаңа айттым ғой, кішкентай кезімнен ол белгілі болатын. Ал енді менің ол нағашы аталарымнан тараған деп ойлаймын. Өйткені өз әке шешемізден, әкемнен ол жағынан кішкене ондай. Ол батырлық жағы бар, жаңағы сондай. Ол жар болдылар туралы ел біледі, жар болды деген елміз.
Ал шешеміздің әкесінің әкесі, ол кісі сол сондай өнерпаз болған адам, Сібірде айдалып кеткен екен өз кезінде. Сонда сол жақта жүріп, орманда жүріп, қайтқан кезінде ортеке жасап алып қайтқан екен. Немересіне. Соны алып кеп ойнатып, соны көрсеткен екен. Сол ана әкемнің әпкесі, үлкен кісі, сол сөйтіп айтып отырсын, әкем сөйтіп айтып отырсын деп. Өзіңіз жақсы білесіз ғой, кезінде ортеке деген ол кәдімгі бір әлем, бір театр еді ғой. Иә. Yeah. Музыкасы да бар, ана ортекенің жүрісінің өзі. Иә. Yeah. Сол кездегі теледидар десек те болады ғой. Дала театры. Осы орайда айтқымыз келеді, мені кеше ғана жүріп жатыр, Бельгияда көрсетіп жатыр біздің кигіз үйді. Шетелдіктердің барлығы кигіз үйден үй салып тұрып жатыр. Бұл шынында да біреудің қолында кетпеу керек осындай дүниелер. Енді қазір қарап отырсақ, соны мен бір жағынан қуанып жатырмын, бір жағынан ішім ауырып отыр. Өзіміздің жерде істемей, ана жақта соның қадір қасиетін біліп, соны жасап, соның кереметтігін кішкентай балаларына шейін өздері бәрі біліп, ертеңін тартып алмай ма олар бізден киіз үйімізді? Сол жағын бәріміз де ойлаймыз, бүкіл қазақ сөйтіп қорқақтайды. Өзіміздің төл дүниеміз қазақтың бренді болып қалу керек қой, шәкіртсіз ұстаз тұл. Өзіңіздің тәрбиелеп жатқан шәкірттеріңіз бар ма? Оларға қандай талап қоясыз? Шәкірттерім, мен осы университет қабырғасында жүргелі бір 50-60-тай шәкірт өтті. Соның барлығы да бірдей ол музыкалық аспап шебер болған жоқ. Соның ішінде қазір есепке қарап отырсам, 20 шақтысы кәдімгі үлкен шебер ретінде белгілі. Соның ішінде атап айтсам, мысалы, Ердос Рахымбек, Алмас Мұстафаев деген жігіттер, Талғатжан Асылов, сол сияқты жігіттерді айтуыма болады. Домбыраны жасамай өткен шебер жоқ. Қазақтың ішінде осы бұрыннан келе жатқан қазақты көзіттірісі көптеген шеберлеріміз осы үлкен жетістікке жетіп жүр. Домбыраның өрістеуіне, домбыраның жетілдіруіне өзім көптеген еңбек сіңірдім деп айта аламын. Домбыраның қоңыр үні мен жасалу жолын тереңнен зерттеген ғалым шеберхана ашып, шеберліктің қыры мен сырын меңгеруге дайын жастарды ұлттық аспапты жасауға баулиды. Жолаушы Тұрдығұловтың ұлттық аспаптарды жасау мектебін құрған кездегі басты мақсаты олардың жасалу сапасына, ағашына ғана емес, ерекше үніне де мән беру. Осы өнерін ұрпақтан ұрпаққа жеткізу. Кейінгі уақыттарда бұл енді 80 жылдардан бері қараймын екен, домбыра жасау шеберлерінің жаңа бір легі келді. Сол легтің ең басында осы біздің жолаушы ағамыз тұрады. Барлығының домбырасын ұстап көрдім, бірақ қазіргі күнде мен көбінесе осы жолаушы ағамыздың домбырасын ұстап жүрмін. Жолаушы ағамыздың домбырасында мен бір байқайтыным, мына қазақы бір қоңыр үн бар, онда күмбір де бар, сыңғыр да бар. Оған себеп енді осы жолаушы ағаның мына біздің домбыра жасау шеберлерінің ішінде арнайы осы домбыраны жоғары оқу орнында бұл кісі ағаш шеберлігінен сабақ беруі, оны ғылыммен ұштастыра білуінде мекендеймін. Біріншіден, ағашыңыз өте кепкен болу керек. Кемінде дұрыстап кемілгеніңіз 10-15-20 жылдай болу керек. Қазір көпшілік шеберлеріміз оны тек қана бүгін алады да, бір ай кептіреді де, соныңыз сала береді. Кейін дыбысы неге шықпай жатады? Оның бет түсіп кетеді. Дыбыс басында жақсы болады, одан кейін дыбысынан айырылып қалады. Соның барлығы ағаш өткенде кебетте біртіндеп кебеді. Ағаш кепкен сайын оның акустикалық қасиеті жоғары. Сондықтан соның барлығын есептеп отырғызу керек. Егер қазір бір аспапты жасаған кезде оның тек қана бетіне ғана байланысты емес ол. Оның жаңа бүкіл кеудесі, оның мойны бәрі бірігіп қосылып сөйлеу керек. Сондықтан оған өте мұқият қарау керек. Ең басты критерий музыкалық аспап үшін әрине дыбыс. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға. Шебердің ұстаздық жолы өз алдына бөлек әңгіме. Ең қабілетті деген шәкірттерін бірден шеберханаға жұмысқа алып, өзінің бар білгенімен бөлісуде. Сол 2009-дан бастап студент болдым. Сол кісіден бітіргенше осы ары қарай осы мастерскойында жалғастырып жұмыс істеп жүрмін. Біраз нәрселерді үйрендім. Оған қоса жаңағыдай дизайнерлік, жаңағыдай сызу, эскиздерді, жаңағыдай фантазиялар неше түрлі. Сонымен мен өзім шабыт алдым осындай. Қатал талаптар қояды. Кешікпеу,
уақытында келу, сергек жұмыс істеу. Өз ісінің нағыз шебері ғана өзіне де, өзгеге де үлкен талап қоя біледі. Аспаптың сапасына ерекше мән беретін еліміздің танымал дәстүрлі әншілері жолаушағының кәсіби деңгейімен қатар адами болмысын да ерекше бағалайды. Қазір соңғы кезде енді ағамыздың домбыралары ғой жақсы. Біз енді күні бүгінге дейін осы сол домбырамен ойнап жатырмыз бәріміз. Жолаушаға, өзіңізді осы ұлттық аспаптарды жасау шеберісіз. Бірақ соның ішінде осы бір мектепті қалыптастырдыңыз деп айтуға біздің құқымыз бар ма, жоқ па? Бар. Домбыраның жетілдіруіне, оның қайтарудан болса, эстетика жағынан болса да, жасалу жағынан, дыбыстық жағынан болса да көп өзгерістер енгіздім деп айта аламын. Мәселен, домбыраны күмбездеп жасап оның дыбысын шығару. Оның саз әлемін жақсарту, көптеген жұмыстар жасалды. Ғылыми тұрғыдан келуге тура келді ғой. Иә, иә. Мысалы, оның ағашына да байланысты дегені ол ең қарапайым дүние шығар, иә? Әрине. Ол тек қана ағаш емес, ол ағаштың өзі бір түрлі ағаш болатын болса, соның өзін таңдау керек. Ол қай жерде өсті, қандай ортада өсті, суда өсті ме, күнде өсті ме, оның дыбыстық акустикалық қасиеті жақсы ма, жаман ба? Оның бәрін таңдау керек ол. Ертең қазақты танытатын дүние болып, тамырын тереңге жайса екен дейтін шәкіртіңіз бар ма? Бар әрине, бар. Мақтан алатында ертең осылар осыны ары қарай жетілдіреді. Бұл іс өліп қалмау керек қой. Бар әрине, мен осы шәкірттерім, мен жаңа айттым ғой, осының ішінде озып шыққан бір 20 шақты шәкіртім бар. Соны мен әр қайсысынан жоғары сондай деңгейде талап етесіз бе? Талап етемін де күтемін. Өйткені олар, мен берген тәрбием, оларға жаңа көзімнің барлық берген білім. Мысалы, менен басқа осы музыка аспаптарын жасайтын шебер шәкірт тәрбиелемейді, ешкім жоқ осы. Ол шындық. Әркім өзім болсын мекен дейді. Иә, ол. Бірақ мен өзім бар білімімді бәрін көрсетемін, айтамын. Бірақ әр шебер өзінің қолына байланысты, өзінің ішкі жан дүниесіне байланысты қалай береді. Сондықтан олардың әрқайсысының өзінің қолтаңбасы бар. Қазірдің өзінде де мысалы өзімнен асып тұрған шәкірттерім бар. Қанша аспап жасадыңыз жалпы? Домбырадан мөлшемен 2000-нан астам аспап жасалды. Иә, оның ішінде жаңағы енді қобызы бір жағында, шертері бөлек, сол сияқты жетіген тағы сол сияқты аспаптар бар. Олар енді олар аздап қана. А бірақ негізінде көп жасалатын, көп тұтынатын аспап домбыра ғой енді. Жолаушаға, өзі домбыра туралы аңыз көп, оның киесі туралы да сол туралы айта отырсаңыз. Аңыз көп қой мына домбыра туралы. Жаңағы Ақсақұланның тарихын білесіз, оны мына бүкіл қазақ біледі деп ойлаймын. Енді одан басқа мына мұңлық зарлықтың әңгімесінде соған сайып, соған кішкене аңыз айтады. Енді одан басқа мынау тасқа басылған осы таңбаларда мына біздің домбыралардың тарихы тереңде жатқанын қазір дәлелдеп айтып жатыр ғой. Сондықтан біз оны біздің аспап осы шертпелі аспаптардың ұлы атасы ма деп қалам кейде мен. Мына Жасарал Еңсеповтің айтуы бойынша, мына Асылбек Еңсеповтің әкесі марқұм, ол кісі біраз зерттеп жүрді ғой домбыраны. Сонда ол жаңағы айтқан несі бар әңгімесінде, біздің домбырамыздың тарихы мөлшемен бір 4500 жылға кетеді екен. Бүгінгі күні мына домбыраны жасаған кезде қазір
бәріңіз синтетикалық материалды пайдаланады ғой. Бұрын мысалы қойдың ащы шегін керіп, тартып, содан жасайтын. Дыбыс бүгінгі күні қайсынан дұрыс сұрақ шығады? Енді ол малдың шегінен ол әрине жақсы. Солай ма? Иә, әрине жақсы. Ол арадан әлде қайда жақсы. Кезінде мынау совет заманында мына мал дәрігерлік аптекаларда кетгүт деген дүние болды. Ол кетгүт деген нәрсе жаңағы малдарды операция жасаған кезде соның ішін байлап, кесілген жерлерін байлап соны қоя береді. Ол сол малдың ішіне ген жасалған. Мәселен, ол Россияның Полтава қаласында жасалды. Сол кетгүттарды мен тағып көрдім кезінде. Сол алғаш домбыраларды үйреніп жүргенде. Оның дыбысы әлде қайда. Мына марқұм Жұмагелді Нәжімеденовтің айтуы бойынша біз қоңыр үнді жоғалтып алдық домбыраны. Синтетикалық леска қазір мысалы ол бұрынғы біздің жаңағы дыбыстарды бермейді. Мысалы Дина апамыз өзі иіріп, өзі жасап, бәрін өзі тағып жетеді. Сол Дина апамыздың қазір керіп, иә. Мен мысалы технологиясын бәрін жақсы білемін. Бірақ бір-екі домбыраға шег алу үшін үнемі қой сойып тұрмыз, үгілен ешкі сойып тұрмын керек. Оның бәріміз қайдан табамыз. Бірақ соны жүйелі түрде жаңағы бір ет комбинаты мекен сондай бір жерде ашып, сол жерден бір ұйымдастырса ол болатын дүние. Әкі жек адамның ол ісіне келмейді ол. Осы орайда алысқа кетпей, бірден сұрағым деп тұрғаны, бүгінгі күні эстрадада да, оркестрлерде де кей кездері домбыраның үнін синтезаторға қосып жатады. Заманауи үлгі сияқты дейміз. Электр домбыра. Иә. Кәдімгі қара домбыраның үніне басқа синтетикалық дауыстарды қосып жатады. Осыған өзіңіздің көзқарасыңызды білгім келеді. Неге? Себебі сіз өзіңіз бір жағынан домбыра да тарттыңыз, ән де айтып жүрдіңіз ғой. Иә. Ол енді қазір уақыт келген сайын қазір жаңалыққа әркімдер құштар болады ғой. Соның есебінде қазір пайда болып жатқан электр домбыра және басқа да бәрін араластырып қосып жатыр ғой. Енді соның ішінде домбыра қосылса, ол жалпы жаңағы бір топқа сондай бір әдемі әсер береді ол. Жақсы ол. Оны қабылдаймыз. Бірақ біз аспаптың негізгі үнін жоғалтып алмауымыз керек. Қоңыр үнін, қазақи үнін жаңағы біздің мына даламызды көзімізге елестететін, біздің баяғы ұлттық рухымызды көтеретін, жанымызды түсінетін, жанымызға жақын сондай бір үндерді біз жоғалтып алмауымыз керек. Мысалы қазірдің өзінде қарап отырсаңыз, мына этногруппалар пайда болып жатыр, иә. Соларды қалай керемет. Мәселен, тұран, сонан кейін сол сияқты қазір оны тыңдасаңыз мүлдем басқа. Оның өмірі басқа. Жалпы мына адамның қабылдауы басқа. Жан дүниемен қалай қабылдайсың? Керемет. Қан тек деген жібермейді ғой енді. Аға, өзіңіз енді шетелде де ұлттық аспаптарды жасау шеберлігіне байланысты сабақтар бересіз. Талай көрмелерге қатыстыңыз. Экспо-да да өнер көрсеттіңіздер ғой. Сол туралы толығырақ айтсаңыз. Енді біздерді көбінде шақырады осы Алматы күндері, Қазақстан күндері деп шетелде де көп. Сол сияқты бір қызық нәрсе осы Кореяға барғанда болды. Тегу қаласында. Мастер-класс көрсетіп жатырмыз ғой, соны бәкеп, біз бір қызығы, біздің қазақтың жерінде ондай жасап жатсаң ешкім қызықпайды. Олар келіп, қызығып, бәрін көріп, қолдарымен ұстап, жаңа ортекен ойнап, көріп, сондай бір үлкен бір жақсы бір резонанс болған сияқты болды. Бірақ енді мына Индияға барған кезде, Ченнай қаласында, мен ортекеменен жаңа домбырамен күй тартып көрсеттім. Сонда біздің қазақтың өнеріне, әсіресе күй өнеріне өте қатты көңіл бөлді. Соның кассетасын жібер деп қаншама адамдар. Ол жерде бүкіл дүниежүзілік жаңағы қолөнершілердің форумы болды. Сонда жан-жақтан келген әрі олар қолөнерді де, өнерді де барлығын жоғары бағалайтын адамдар
біздің өнерді өте жоғары бағалайды. Біздің рухани жаңғыруымызға тікелей осы домбырамыздың да қара домбыраның ұлттық саз аспаптарының тікелей қатысы бар. Әрине. Бүгінгі күні осы рухани жаңғыруымыз бір жылмен тоқтап қалмай, ары қарай жалғасын тапса екен деген ниет бүкіл халықта да бар деп ойлаймын. Әрине. Ал енді өзіңіз өнер адамысыз, отбасында қандай адамсыз? Енді ол жағын айта алмаймын мен де. Жоқ, қызба емеспін. Көп нәрсені ақылға жеңдіресіз бе? Әрине. Әрине. Ал мына орта жолдан асқан жастасыз. Базарға бара жатқан да жоқсыз, базардан қайтып та келе жатқан жоқсыз. Дегенмен өмірден түйгеніңіз не? Әттеген ай дейтін тұстарыңыз бар ма өмірде? Мына өнерге, өзім бойымдағы бар өнерге кешірек келдім. Сен кішкен уақытым жетпей қалды, соған кішкен әттеген ай деймін. Әйтпесе басқа әттеген ай дейтіндей, сондай сөйтіп айталатындай еш нәрсе жоқ деп айта аламын. Өйткені мен бақыттымын деп есептеймін өзімді. Неге дейсіз ғой? Біріншіден осы өнерді ұстап, осы өнер менің өз тарапымнан осы өнерді өрістетіп біраз жерге апарғаным, соған қуанамын. Қаншама артымда шәкірт қалдырдым, соған қуанамын. Біздің рухани байлығымызды әсер ететіндей көптеген өз өмірімде мысалы көптеген нәрселер болды. Соның бірі осы аспап жасау. Сол аспап жасау арқылы, солардың өнері арқылы көптеген адамдардың бойына рухани дән септік деп ойлаймын. Мысалы мен өзім. Мен шынымен бақыттымын. Талай жерді көрсек те, талай адамдардың рахметін алдық деген сияқты, сол енді ол көп дүние. Соның мен мына ұрпақ өсіріп жатырмын. Олардың да жемісін көріп жатырмын деген сияқты. Қай-қайсы болса да. Аға, мынандай дүние болады кей кездері өмірде. Әсіресе өнер адамының жүрегі өте нәзік болады. Сезімтал, құлазитын тұстары болады. Қаншалықты күн жарқырап тұрса да, аға, жүрегің бір көлеңкеленіп тұрғандай. Сондай кездері өзіңіз қалпыңызға қалай келесіз? Біреу кітап оқу арқылы, біреу жазу арқылы, әлде сіз сол қатқан қарағашты ұстап, содан бір нәрсе шығарам деп ұмтылып, сол әлемге шомып кетесіз бе? Сүйтемін, сүйтемін, шынымен де. Көп жағдайда адам өзінде ой болады, сондай жаңағы өз бір құлазитын кезі болады шынында да. Сол кезде жұмыс істеп отырып, оның бәрін ұмытасың, жақсы дүние келесің. Сонан кейін қасыңдағы жарыңа да байланысты. Көңіл күйің болмай тұрған кезде оның барлығын түсініп, жаныңды түсініп, бәрін, менің жеткен көптігін жетістіктерім болса, соның қанша пайызы деп айтсақ та болады. Осы мәселен Зояның көптігін мен үшін жасап, осы өнер үшін жасаған еңбегін мен айтпай өтуіме болмайды. Соңғы жылдарға жеткен көптеген жетістіктердің барлығы да осы Зояның арқасы деп білемін. Шыққан кітаптарымыз болмаса да, солар бар, мысалы Зояның авторлығымен шығып жатыр мәселен. Сол сияқты осы мынау семья болғаннан кейін, жанұя болғаннан кейін жан жақты болу керек қой. Жан жақты деп отырған себебім достарың бар, таныс адамдар бар, туыс жарандар бар, соның барлығын бірдей тең ұстап, үйдің берекесін келтіріп, сол үйдің берекесі адамның көңіл күйін жоғарылатып, адамның көңіл күйі жоғары болатын болса, оның жасайтын ісі де жоғары болады, жасаған ісі де өнімді болады, жасаған аспабы да жоғары дәрежеде шығады деп айтады. Сіз ол кісінің көңілін қалдырған жоқсыз ба? Енді білмеймін, ол жағын енді қанша жылдың ішінде қалдырған кезім жоқ деп ойлаймын енді. Қазақ әйелі өте кешірімді ғой, өзіңіз жақсы білесіз оны. Қырық жанды деп жатады. Қырық жанды емес, қырық бір жанды десе де болады. Иә. Әйел адам қанша дегенмен жүрегі нәзік болады. Ондай нәрсе болған жоқ деймін өзі. Иә. Өйткені мен өзімнің тарапымнан, өзімнің жалпы мінезім
сондай жаңағы артық кететін жерім болмайды. Ол шынын айту керек. Жалпы өзім жуаспын. Ұстаным бар өзім. Мен бұлай да балалардың қайғасы болсын мен жақсы түсінеді. Мен қатал болған кезде қатал да бола аламын. Жұмсақ болған кезде жұмсақ та бола аламын. Оны ұлдарым да, қыздарым да, келіндерім де бәрі жақсы түсінеді енді. Ер азаматтың бойында мінез болу керек қой, әрине мінезсіз болмайды ғой. Ал енді осы өнерді ары қарай жалғастырып келе жатқан, қызығушылық танытып жатқан ұрпағыңыз бар ма? Ерасылам міне, қарымда тұрған. Менің өнерімді өзінің сол оқыған оқуына да қарамай, екі бірдей жоғары оқу орнын бітіріп отыр. Соған қарамай қазір шеберлікті алып жүр. Ана ол жұмысты кейін кез келген уақытта үйренемін, бірақ қазір мен сенен үйреніп қалуым керек дейді. Әрине, алып қалуым керек дейді. Сондықтан мен көп нәрсені үйретіп кетуім керек. Кейін бұл өнерді де ары қарай жалғастыру керек қой. Жеңге енді шындығын айту керек. Жоқшылықты да, тоқшылықты да көрдіңіздер. Өмір жолын бастаған кезде бір қасық, бір қазан мен де өмірді бастадық қой бәріміз де кезінде. Сондай кезеңдер есіңізде қалған болар, осы күніңізге шүкіршілік дейсіз бе? Әрине. Біз енді бәрінде болды, балалар кішкентай болды, кәдімгі мына благоустройник үйде де тұрдық. Одан кейін отағасының енді жеке шеберханасы болу керек деген сияқты, үлкен үй болу керек, балалар үйленеді деген сияқты, құда күту керек деген сияқты. Ақырындап сол пәтерімізді сатып, үй салуға тура келді. Сөйтіп осы үйді салдық, одан кейін жүкімнің үлкен шеберханасын салдық. Сол шеберхана оқу орталық жасайын деп, жаңағы осы Қазақстанда қолөнер шеберлер көп қой, әр облыстарда. Солардың бәрін жинап, шеберлер орталығы арқылы, соларға атақты осындай белгілі шеберлер бар, тәжірибесі көп. Соларды шақырып, осы жерде жаңағы үйренем деушілерді жинап, ақырында бізге семинар сияқты жаңдай сабақтар өткізуге соған жоспарлар құрып, уже бағдарламасы да дайын болды. Сон енді жаң мемлекет тарапынан спонсорлар дейме сондайлар бәрі жақсы болып жатса, сол орталықта ашылады. Енді сол жетістігіміз әрине осы емес пе? Анау пәтерде тұрып, жаңағы балаларды кішкентай мектепке тасып жүрші едік. Енді қазір немерелі болып, осы жерде үлкен жанұя болып отырмыз. Және шеберханамыз жанымызда, шеберхананың ішінде қаншама шебер жұмыс істеп жатыр. Енді осыдан артық не керек деп ойлаймын өзімізге. Әрине, дұрыс. Жалпы өнер адамының табиғаты бөлек болатынын өзіңіз де білесіз. Ағаймен бір шайттескен кездеріңіз болды ма? Ондайда енді отбасының берекесі бәрібір әйел адам ғой. Мен ондай кездер болғаны шыны керек есімде де жоқ. Өйткені енді екеуміздің жасымыздың жаңа көп алыстығында шығар. Ондай шәкілдестер дедіңіз ба? Ондай кездер жараспайды ғой бізге. Бүгісі мазасыз адам емес қой? Жоқ, мазасыз емес. Екеуміз де өнер адам болғаннан кейін бір-бірімізді жаңағы айтпай-ақ түсіне аламыз. Сол көп нәрселеріміз ұқсас өзі. Иә, біраз жеріміз ұқсас. Екеміз табиғатқа шыққанды да ұнатамыз. Көбінесе жаңағы суретші болғаннан кейін жаңағы тау баласы тауға қарап тұрады емес па? Бір жағынан екеуміздің де өміріміз ұқсастау. Бұл кісі де әке-шешесі малшы болған, мен де малшының қызы болған, мен де бала кезімде интернатта өскен, бұл кісі де интернатта өскен. Екеуіңіз де табиғатты сүйесіз. Иә, табиғатты жақсы көреміз. Жаңағы әлгі менің бір ағамның бір мақалы бар еді, тауда туған құлынның екі көзі таста болады деп. Сол айтпақшы, осы күн жылыса болды, жер көктесе болды. Мәшинемізге бар нәрсемізді тиеп алып, тауға шығып демалғанды өте жақсы көреміз екеумізде. Демалыс күндерін қалай өткізесіздер? Демалыс күндері әрине, осы қазір біз жақында екеуміздің білім ордасында болғаннан кейін суретші болғаннан кейін жиі-жиі көрмелер болады ғой. Сол көрмелерге жиі қатысқаннан кейін бос уақытымызда сол көрмеге қатысатын жаңағы шығармашылық жұмысымызбен айналысамыз.
туыстармен де көп жиналамыз. Мына кішкентай немерелер, нағашылар бар деген сияқты құдалармен де жиі кездесеміз. Ал жазда жиылмайды дейсіз ғой. Жазда көбінесе жол жүріп кеткенді жақсы көреміз. Мына жөкең ана үлкен траста машина жүргізуден кәдімгідей не алады, рахат алады. Алысуға жүрген жақсы көреді. Алысуға мен тек қана машинамен барамын ауылға. Аллай Досхан екеуіңіз қандай жақсы көресіздер. Пәленбай шақырымды жүреді ғой. Ол кісі аң аулағанды жақсы көреді де, мына құсты қарсы алып, шығарып салып жатады. Сондай бұл кісі ғой. Табиғатқа шығамыз. Мен ана төмен жақта енді жалғыз шықпаймыз ғой, әрине. Жер жүрде белдің бәрін етіп шыққан жақсы көреміз біз. Тауға шығамыз десек, артымыздан бүткіл 20-30 адамды алып шығамыз. Қандай тамаша. Солармен айланысып жүргенде бұл кісі барғаннан тасқа шығып ағаш іздеп кетеді, содан таптырмайды. Неше сағат біз ана бір рет шыққан қырға бетке бұл кісі 10 рет шығып келеді. Қайта-қайта шығады, бір әкеп тастайды, ағашын қайта кетеді, бір әкеп тастайды, қайта кетеді. Бұл кісінің көзі қырағы ғой. Иә. Yeah. Сосын ана көзінен таса қалмасын дейтін болар. Және жеңіл ғой. Иә, yeah, иә. Yeah. Ағаштың төресі аршаңыз дейді. Арша ағашын дейді. Тауға шықсақ аршыз деп кетеді. Жаңа аршаның ішінде дейін дәлгі өзінің аспаптарына керекті мынандай жуандауын іздейді ғой. Сол табылмайды. Негізі арша деген өзі қиын ағаш, мұң бұралған, қысқа, жаңағы жіңішке, өсіп баратып бұралып кететін ағаш өзі. Өзі қасиетті ағаш қой бір шетінен. Ана аршаны аластайды, сондайға да қолданады. Енді аршаны көрсету ғой деп болады, оның иісі қандай керемет. Сол ана жаңағы жуан жері кесіп алып, жаңа моншаға да қойып қоюға болады. Ауаны тазартатын қасиеті бар ғой. Сол аршаны іздеп, жаңағы тауда отырған кезде мына бетке бір шығып кетеді, мына бетке бір шығып кетеді, жаңа барған кісілер әйімнен жүкін ұстатпайтын болды ғой деп бір жағына қалжыңдап бәрі күледі. Жеңге, енді өзіңіз жақсы білесіз ғой, отбасының берекесі әйелде. Әйел шаңырақты ұстайым десе ұстайды. Сіз өзіңіз мұны қолыңызда ұстап отырған тамаша әп әдемі ақ бота десе бота дейтін дейіқ тамаша келініңіз бар. Өзі түсі жылыдан түңілме дейді. Түріне қарағаннан ақ өте томпиып қана отырған жайы бар. Келініңізге қалай қарайсыз? Осы біз кейде Құдайға тәуба дейміз, осындай бізге келін бұйырғанына. Мынандай заманда қазіргі заманда қаланың, енді біз енді қалада тұрып қалдық қой, енді қалада тұрғаннан кейін міндетті түрде ұлдар қаланың қызын алады. Бірақ біздің келініміз енді қалада тұрса да тәрбиесі жаңа барлық дәстүрді де біледі, кішіпейілдікті де біледі. Енді ер асланды мақтау керек сол үшін. Қазақы түсінігі бар, тік бақай ғана емес, қазақтың салт дәстүрін түсінетін, осы ортаны бақытты қылам деп, барына көнем деп келген қызды таңдағаныңа. Ераслан, сен әкең, ата-анаң туралы бала кезде қалған қандай естеліктерің бар? Таяқ жеген күндерің болды ма? Таяқ жеген күндерім болды, әрине. Ол менің ойымша сол дұрыс деп ойлаймын, сөйтіп тәрбиелеген. Ұрсатын жерде ұрсып, еркелететін жерде еркелетіп. Бір жерінде шелпек беріп, бір жерінде қамшы үйіріп дейсің ғой. Ата-анаңның берген тәрбиесінен қандай құндылықты түйдің? Ең басты түйген нәрсем, ешқашан өтірік алдамау керек. Көбінесе әкем айтатын, өтірік алдама, ешқашан өтірік алдама деп. Сол ұрлық жасамау керек. Отбасыңды асырау керек. Азамат болғаннан кейін отбасына жауапкершілікті. Негізгі мақсат болашақ балаларын тәрбиелеп, немере сүйіп, жақсы әке болу. Дұрыс, өте дұрыс. Сен өзің бір жағынан енді бір үйдің еркесісіңдер ғой. Әкең сені еркелетті ма? Еркелетті, еркелететін жерде еркелетті, ұрсатын жерде ұрсты, тәрбиелейтін жерде тәрбиеледі. Есіңде қалған қандай уақиға? Мен әкемнің айтқан бір сөз есімде, өзің ешкімге тиіспе, тискенді аяма деген. Кішкентай кезінде. Кішкентай кезінде.
Сол сөз есімде қалған. Соны өзім ұстанам негізі. Дұрыс, өзім ішкімге қарап тұрып соқтықпайым дейсің ғой. Бірақ енді тиісті ма? Жауап бермей, жауап алмай қайтпайым дейсің ғой. Дұрыс. Ақбота, сен өзің керемет отбасына келін болып түстің. Осы отбасының бір ерекшелігі неде? Өзің не түйдің? Ең біріншіден осындай ынтымағы берік, берекелі шаңыраққа келін болып түскеніме Аллаға мың да бір шүкір айтамын. Келін болу оңай, жанында осындай керемет ата-енен түсінетін, сондай ашық жарқын кісілер болғанына рахмет айтқым келеді, алғысымды білдірем. Әрдайым әкешем әлі күнге дейін айтып отырады, сен ата-енең алтын кісілер, осы кісілерді сыйла, енең генерал, осы кісіні айтқаннан шықпа деп әлі күнге дейін айтып отырады. Ешқашан ондай жаңа енем айтып отыр ғой, жалғыз қызым деп қарамаған. Енді мен де бір үйдің жалғыз қызымын, бірақ ешқашан ондай сен мен жалғыз қызымсың, сен ешкім ренжітпеу керек деген ондай болған емес. Әлі күнге дейін айтып отырады, бірінші күйеуіңнің ризашылығына қол жеткіз, одан кейін ата-енеңді сыйла, сенің күйеуіңді осындай саған лайықты етіп тәрбиелеген осы әкешесіне әрдайым алғыс айтып басыңды иіп жүр деп айтады. Сол осы шаңырақтан түйгенім, әрдайым біздің үйде дастархан жиылмайды, әрқашан қонақтар, мен нағашы әжем айтып отыратын, алған қолың береген деп, қонақ келетін үйде ырыс бар деп айтады. Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар деп жатады. Сен өзің оны қалай түсінесің? Қазір айтып жатады, көп деген дәстүрлерді бәсекелестік, сайыс ретінде қарайды қазақтар деп. Бірақ біз оларды олай қарасақ, оларды сақтамасақ, олар арық күнде біздің балаларымызға, немерелерімізге осы дәстүрлер жете ма? Сол да алаңдатады. Мысалы, қазір енем барлығын ретімен өз дәстүрді сақтап жүрген, мен үйреніп жатырмын. Мен сақтаған дәстүрлерді мен қыздарым, келіндерім үйренеді. Солай қалыптасу керек деп ойлаймын. Ақбота, енеңнің статусы бөлек. Ол ене. Қазақ келінге келін деп қарайды. Дегенмен, ол кісі сенің қателігіңді бетіне айтып қалған кезде, сен қандай күйде боласың? Соны өзіңе бір өкпе наз қылып қабылдайсың ба, жоқ күліп ойнап жүре бересің ба? Жоқ, енді әрине ондай тұрмыста болады ондай сәттер, бірақ оны адам сын ретінде қабылдамау керек. Керісінше, мен олай түзелу керекпін, мен бұл қателікті қайталамау керекпін деп қабылдаймын, енеме ешқандай ренжімеймін, бұл кісі тек қана мен жақсы болсын деп айтады деп ойлаймын. Мынау енді нағашыларымыздың туралы жаңа айттым ғой, олардың менің өнерімнің ар жағы түп негізін сол нағашыларыма жатқан. Енді біздің осында жетістікке жеткенімізге барлығына, мысалы менің өзімнің әпке қарындастарым, менің барлығымыздың да жеткен жетістігіміз үлкен қарыздарымыз, мысалы анамызға. Әкеміз осыдан біраз жыл ертеректер қайтыс болып кетті. Бірақ қазір анамыз бәрімізді түгендеп ауылда осы Катон Қарағай деген жерде, сол жақта Башанарым ауылында. Сол қазір 90-нан асып кетті. Осы өткен жылы 90 бәріміз тойлап. Сол кісінің бізге берген тәрбиесі, сол кісінің бізге аналық махаббаты, сол кісінің бізге ақ сүтін ақтап жүрміз деп ойлаймыз енді. Сондықтан осы бәріміздің мына береке бірлігіміз, осы жеткен жетістігіміз барлығы сол анамызға байланысты, сол анамыз аман болсын деп ойлаймыз. Үнемі сол ойлап жүреміз соны. Анасы бар адамдар қартаймайды деген шындық қой. Сіз бүгінгі күні анаңызға еркелейсіз бе барған кезде? Ұлдың орны бөлек қой дегенде? Ой, міндетті түрде еркелейміз. Барғаннан кейін жаңағы інім де сөйтіп қояды. Тәте, мен мына жерім бойып қалды, мен ауызды бүйіп жүрмін деп өтірік барып осы сөйтеді. Мен көп онша дейтпеймін, бірақ бәріп құшақтап сөйтеміз. Сонда жаңағы қыздар емес, екі ұлға шешеміз әсіресе осы сөйтіп. Яғни ұлдарым, жолауым менің, жақыным менің деп біздердің сөйтіп отырады. Еміреніп тұрады. Соны барған кезде бала болып кетеміз. Сол жерде жүр. Мына үлкен басымызбен бала болып, шешемізді құшақтап, кәдімгіше қойнына жатып мен сөйтемін барғаннан кейін. Бір түн міндетті түрде барып қойнына жатып, шешем жатқан бөлмеде жатып сөйтіп қайтамын әрі. Қандай керемет. Мына
осы қасиетті домбыраны, ұлттық аспаптарды, қазақтың кең даласындағы тамаша табиғатының арқасында әуес болдыңыз десем болады. Дегенмен, сонымен қатар өзіңіз ән де айттыңыз, оркестрде де ойнадыңыз. Енді бүгін осы дастархан басында өзіңізден өтінеміз. Бір ауыз ән айтып жіберсеңіз. Бір ауыз енді... Кезінде айттық қой, жастар кезде. Мына домбыра шынында да көздің жауын алып тұр. Бұл өзіңіздің жасаған домбыраңыз ба? А, жоқ, мынау менің ұлым Ерасланның жасаған домбырасы. Мұны көрдіңіздер ғой, мынау бәрі ойыменен бәрін жасап шығарған. Енді менің шәкірттерімнің бірі осы ұлым ғой. Кейінгі ізбасарым да осы Ерасланды. Мен кейінгі шеберлікті алып кететінді ары қарай өрістететінді осы. Енді бір ән айтып берейін енді. Анау таздан тарақ қалғалы қашын депті ғой баяғыда. Біз енді көбі қаза ән айтпаймыз. Баяғыда кезінде болды, қазір міне мына қолды кесіп алғалы осы домбыра мына пальцовкада бұзылды кішкене. Дұрыстап баса алмай, бірақ сонда да шамаға қарап көрейік кішкене. Қайдаймын кезеңнен төгілдір бедей салдым ай. Ауылың алыс кеткенде жей, деуарағым қабырғамды жеттім ой сөгілдір бедей салдым ай. Жәй бұран біл жәйтен көз, жәй жараса айтам сөз. Ей, екем ай, көлігер жарасын жетегін негей салдым ай. Екем ай, көлігер жараса жетегін негей салдым ай, дей салдым ай. Деп қысқа қайрай қонда. Рахмет. Аға женгей. Бүгін бізді қарсы алғандарыңызға, әңгімелеріңізге көптен көп рахмет. Ұрпағыңыздың жақсылығын көріңіздер, мың жасаңыздар дегім келеді. Рахмет, рахмет. Ардақты ағайын, біз сіздермен келесі сенбіге дейін қоштасамыз. Аман, сау болыңыздар.